Доллар бағамының өсуіне қатысты бүгін үкіметтің қаржылық блок министрлері де баспасөз мәслихатын өткізді. Вице-премьер қаржы министрі Бақыт Сұлтанов бұл жағдай елдегі қаржы тұрақтылығына кері әсер етпейді десе, экономика және бюджеттік жоспарлау министрі Ерболат Досаев мемлекет әлеуметтік міндеттемелерді толық көлемде орындайды деп сендіріп отыр. Қазақстан үкіметі теңгенің құнсыздануының еліміздің макроэкономикалық көрсеткіштеріне қалай әсер ететінін есептеді. Оның ішінде ішкі жалпы өнім, бюджеттің кірісі мен шығысы және инфляция ескерілді. Номиналды жалпы ішкі өнім биыл 120%-ға артады. Біріншіден, біздің бағалауымыз бойынша осы 20%-тық құнсыздау жалпы ішкі өнімнің өсуіне оң әсерін көрсетеді. Өйткені біздің экспортқа жіберетін тауар өндірушілердің экспорттық түсімдері көбейетін болады. Бұның тікелей әсері әрине бюджетке де түсімдері көтерілетін болады. Еліміздің бас экономисті сырттан әкелінетін тауарлардың қымбаттауы отандық кәсіпкерлердің өз тауарларын өткізуге жол ашатынын тілге тиек етті. Жалпы теңгенің құнсыздануы қазақстандық өндірушілердің бәсекеге қабілеттілігін арттырады. Сонымен бірге импорттың қымбаттауы есебімен жалпы ішкі өнімнің номиналды көлемі 2,3%-ден тармаққа төмендеп, ең соңында алдында айтқанша қосымша 6,5% қосымша береді. Инфляцияны одан әрі өсірмеу үшін үкімет бірнеше тетіктерді қолданады. Әлеуметтік мәні бар тауарлардың бағасын ауыздықтау мақсатында тұрақтандыру қорларының барлық мүмкіндіктері қолданылады. Тұтастай алғанда бұл қаржы тұрақтылығына, бюджеттің төлем қабілетіне ешқандай кері ықпалын тигізбейді. Қаржыландырудың бюджеттен бөлудің барлық процедуралары бұрынғыдай жүзеге аса береді. Үкімет коммуналдық қызмет тарифінің күрт өсіп кетпеуін назарда ұстайды. Ақылы қызметтер төлемдерінің инфляциясы бұған дейін бекітілген 1,2% деңгейінде қалады. Дулат Абибуллаев, Жаслан Жақсай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.